Hello, my dears. How are you? I think you are well. Мен сіздерді жақсы деген ойдамын. Қалай? Кешегі алдыңғы сабақта өткен сөздерімізді жаттадыңыздар ма? Бар болғаны 2-ақ сөз, иә? Амандасып үйрендік, сау болыңыз деп үйрендік, сонымен қатар есімімізді сұрап үйрендік. Ендігі біздің сабақ әрдайым қайталаудан басталып, содан кейін бір жаңа сабақты бастайтын боламыз. Okay? Let's start. Let's start with song Hello. Look at the TV. Hello, I'm Nanny Rose. My name is Nanny Rose. Hello, hello, hello. Hello, I'm Lily. My name is Lily. Hello, hello, hello. Hello, I'm Liam. My name is Liam. Hello, hello, hello. Hello, Charlie, hello. Goodbye, Charlie, goodbye. Bye bye, bye bye, bye bye. Окей, балақай, амандасып болдық. Енді біз алдыңғы сабақты қайталап болғаннан кейін бүгінгі жаңа сабағымызды бастайық. Let's start. Бүгін біз өзің көріп отқандай 5-ші бетті ашып кітабыңды. Please open your books. Go to page 5. 5-ші бетке бара ғой. 5-ші бетте бүгінгі біздің тақырыбымыз My family, яғни отбасымызды таныстырып үйренеміз. Сіздерде 5-ші бетте өздеріңіз көріп отқаныңыздай 4 бұрышты сызба бар, иә? Біріншісінде mommy деп тұр. Артынан қайталай ғой. Mommy. Mommy. Екінші көк 4 бұрыштың ішінде daddy. Daddy. Daddy дегеніміз әке деген сөз. Үшінші сары 4 бұрыштың ішінде brother. Brother. Кәне артынан мұқият қайталай қойшы. Brother. Brother. Жарайсың. Және соңғы сөзіміз бізде қызғылт сары қорапшада sister. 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 Әпке немесе сіңлі деген мағынаны білдіреді. Я? Сонымен бүгінгі жаңа сөздеріміз 4 сөз. Соны мына жердегі бейне баянға қарап, артынан тағы да бір қайталай ғой. Mummy. Daddy. Brother. Sister. Окей, балақай. Сен. Окей, балақай. Үйрендің ба? Mommy, daddy, brother, sister. Mommy, daddy, brother, sister. Анашым, әкешім, ағам, әпкем. Я? Жарайсың. Енді соған байланысты біздің жаңа бір әніміз бар. Яғни отбасымызға байланысты. Сен соны бізбен бірге әндетіп, айтып бер. Және соны жаттап алсаң, сен мықты бала боласың. Кәне, теледидарымызға назар аудара ғой.
This is my mommy, and this is my daddy. Mommy and daddy, this is my family. This is my brother, and this is my sister. Brother and sister, this is my family. Керемет әндеттің. Ендігі кезек біз досымызға қалай отбасымызды таныстырамыз. Әнді әндетіп отырып, сен сөздерін жаттап алдың деген ойдамын. Және ол сен үшін түкке тұрғысыз бір оңай нәрсе болды деген ойдамын. Жарай ма? Келістік. Оңай. Mommy, daddy, brother, sister. Да? Енді біз тағы да бүгін бізде бейнебаяндар көп болады. Өйткені біз, яғни сіздер көзбен көріп арқылы, құлақпен есту арқылы жақсылап отырып, тез жаттайтын болғандықтан сіздерге арнап көп бейнебаян, мультфильмдер дайындадым. Ал енді келесі бейнебаянды қарап, қалай біз достарымызға үйге шақырып, оларды қонаққа, ата-аналарымызды, отбасы мүшелерін таныстыруымызға болады. Міне соны келесі бейнебаяннан үйреніп ал кеттік. Andy, this is my mummy. Hello, Andy. Hello. This is my daddy. Hello, Andy. Hello. This is my sister, Lily. Hello, Andy. Hello. And who's this? Your brother? No, this is Charlie. Oh. Жарайсың, керемет. Кімді кім таныстырды? Яғни Лиам өзінің досына отбасы мүшелерін таныстырды. Саған мультфильм қызықты болды ма? Керемет. Өйткені маған да қызық, және осы мультфильмдерді көру арқылы сіздер жаттығып, ағылшын тілін менімен бірге үйреніп кетесіздер. Осымен бүгінгі сабағымыз оңай, бар болғаны 4 сөз. Daddy. Now you say. Sister. Mummy. Brother. Отбасы мүшелерін өттік, Тағы да бір қайталап жіберші менімен. Біріншісі анамыз, анашымызды қалай айтамыз? Mommy. Аналарыңызға барып, еркелеп, mommy деп айтсаңыздар болады. Келесі сөзіміз әкешім, әке деген сөз. Daddy. Өте оңай. Daddy. Әкелеріңізге барып та айтсаңыздар болады. Және ағаларыңыз, әпкелеріңіз болса, аға деген сөз ағылшынша brother. Және әпкем, сіңілім десеңіз қалай болады? Sister. Қыздар нәзік болады, сондықтан да sister нәзік естіледі, Sister. Керемет. Осы 4 сөзді жаттап ал, және үйде кем дегенде әр сөзді 5-5-тен қайталасаң, сен міндетті түрде жаттап аласың. Келесі сабақта кездескенше. Goodbye.